Астананың сол жағалауында тұрған ел арасында беделді саналады. Ол жағын білмедім, бірақ ыңғайлы екен анық. Әртүрлі жайлы тұрғын үй кешендері. Сәулет өнерінің ерекше туындылары. Және барлық негізгі инфрақұрылым қол созым жерде орналасқан. Дәл осы сол жағалау Астананың бет-бейнесі саналады. Сондықтан бір жағынан бұл жақсы болса, екінші жағынан аудандағы тәртіп пен тазалық үшін зор жауапкершілік екенін мойындауымыз керек. Қазір таңғы сағат 8. Мұндағы өмірдің қауіпсіз әрі жайлы болуын кімдердің және қалай қамтамасыз ететінін білу үшін Есіл ауданының әкімдігіне келдік. Ал олардың жұмыс күні әлдеқашан басталған. Мен қателеспеген екенмін. Таң сәріден әкімдікте қызу жұмыс басталған. Мысалы, әкім жұмысқа асыққан астаналықтардың көлік ағынына түсіп қалмай, 8-ге қарай жұмыс орнына жетіп, ертеңгілік аппарат жиналысын өткізуге үлгеру үшін таңғы сағат 7-ден аса аудандар алауға шығады. Күн тәртібіндегі мәселелер мен тәулік бойы жұмыс істейтін 109 қызметіне түсетін өтініштерді пысықтау бұл өңірдің қатаң ауа райынан бетер сергітеді. Пандус правительствоның мен парламент нотасындағы біздің мойнымызда жатады. Қары да, бүкіл жұмысы да, мынау плиткалар шықпаған. Айтпақшы, таныса отырыңыздар. Астана қаласы Есіл ауданының әкімі Ермағанбет Қабдуллаұлы Бөлекбаев. 18 жылдан аса мемлекеттік қызметте. Энергетика, индустрия және сауда министрлігіндегі бас маман қызметінен қала ауданы әкімінің лауазымына дейінгі қызмет жолынан өткен. Ендеше жұмысқа қайта оралайық. 109 қызметі деген Астананың зияткерлік байланыс орталығы. Мұнда елорда тұрғындары коммуналдық тұрмыстық сипаттағы өтініштерін қалдырады. Әрі қарай өтініштер мекен жайы мен сипатына қарай қаралып, тиісті аудандардың әкімдіктеріне жіберіледі. Міне әкімдікке түскен өтініш мемлекеттік қызметшілер тілімен айтсақ, пысықталуда. Қабанбай Батыр мен 109 бұрышындағы қиылыста люктің қақпағы ашық жатыр. Мәліметті жіберіңіз, коммуналдық қызмет барсын, бірлесіп баланс ұстаушын анықтаңыздар, ол құдықты жабу бойынша шаралар қабылдаңыздар, тиісті фотоматериалдарды ұмытпаңыздар. Күнделікті мәселелер туралы айтсақ, қыста қар мол түссе, көктем келгенде су басу қаупі жиі туындайды. Сәйкесінше жергілікті атқарушы органның әр қызметкері тасқыннан қорғау шаралары мен қаланың санитариялық тазалығы осы кезеңдегі өзекті мәселелердің бірі екенін жақсы біледі. Жилым массивом есть сейчас проблемные? Проблемалы тұрғын ялаптары бар ма? Абзал, қандайда бір ескертпелер бар ма? Бар, кейбір жерлерде су сорғылары жұмыс істеп тұр. Қалалық су арнасы бригада жіберген, түстен бері жұмыс істеп жатыр. Сорғыны қайтадан қосып көрмек. Кешке дейін байқап көріңіздер. Тағы бір мәселе, санитария бойынша қар кеткен соң қоқыс көп қалды. Пакеттер, тағы да басқа қалдықтар. Тек жолдардың шетін ғана емес, әрі қарай да жинау керек. Жылдамырақ жинауды өтінемін. Қаладағы тәртіпті, тазалықты сақтау оңай шаруа емес. Ал туристер мен шетел делегациялары жиі келетін еліміздің бас қаласындағы ауданның абаттандырылуына жауап беру тіпті күрделі. Басшылық үшін сеніп тапсырылған аумақтың жағдайын қол астындағы қызметкерлердің есептерінен ғана емес, өз көзімен көріп таныс болғаны әлдеқайда тиімді. Қалада сағат 7:30-нан енді график бойынша жалғыз мен емес, мен орынбасарларымды, балаларды, бөлім басшыларды бәрі обезге шығады. Күнде енді суббота күнде шығады, воскресенье күні демалыс болған кезде. Оның өзінде де біз шығып жүреміз. Ол бір, екіншіден сосын жаңағы басқа жұмыстармен болған кездерде бізде мынандай принцип бар. Басқа отделдер, сол жұмыс жасайтын басқа отделдеріміз, басқа әлеуметтік отдел бар. Тағы да басқа отделдер, олар да қаланың ішінде жүрсе, көрсе, олар да жаңағы бізге айтады, осы жерде осында кемшілік болды. Сондықтан күнде ол жұмыс үшін жұмылдырады. Бізде түнде де обезі бар. Өйткені түнгі освещениені, түнгі жарықты да біз қараймыз. Қай жер жанып тұр, қай жер жанбайды тұр. Үлкен қалалардағы тұрғын үйлер әдетте әр пәтерге бір көлік қоятын орын есебімен салынады. Бірақ осы өңірдің қатаң климаттық жағдайына байланысты отбасындағы кәмелеттік жастан асқандардың барлығы көлікпен жүруді қалайды. Мұның тағы бір себебі қоғамдық көлік жүйесінің әлі толық реттелмеген жұмысы. Одан басқа барлық үйлердің жобасында көлік тұрағы бола бермейді.
Ал жүргүзүүчүлөрдүн темир тулпарларын осылай кез келген жерге калдырып кеткенден башка амалдары жок. Бул арине жаяу жүргүнчүлөргө де көп кедерги келтиреди. Бизде ең зорсу парковка, конечно, бизде проблема на Кунаев көчөсүндө, жалпы доорлордун ичинде. Менин ойумча доордун ичинде ошо машина турмалуу. Ошол жерде безопасный жүрүү керек. Енді бізде кішкентай проекттер сондай болды. Сосын кезінде қазіргі таңда мысалы үйлер салатын кезде тек қана паркингтен ғана разрешение береді. Паркинг саласың, үй салмайды. Қазіргі уақытта әлеуметтік желілерсіз өмірді елестету қиын. Бүгінде тұрғындар үйінен шықпай-ақ түрлі мәселе бойынша жергілікті атқарушы органдар өкілдерімен хабарласып, өтініштеріне жауап ала алады. Facebook бар, Telegram деген бар. Ол жерде де қатты жұмыс жасап жатыр өзіміздің представитель дейміз, Фейсбукта бар, күнделікті. Қазіргі уақытта да осы бізге келіп жатқан сұрақтардың бәрін біз балаларға таратып, жұмыстарды тез келгенше жұмыс жасап жатырмыз. Өте көп сұрақтар түсіп жатыр. Бүгінгі барған жаңағы Алуаның өзі де сол Фейсбукқа жазылған. Шынында да ол проблема, бұрыннан келе жатқан проблема. Енді биыл шешім табады деп біз ойлап отырмыз. Шешеміз. Қала басшысы тілге тиек еткен аула Infinity тұрғын үйінің ауласы. Мұнда осы үйдің белсенді тұрғындарымен кездесу өткен еді. Үйге келетін жолдың мәселесіне қатысты. Көлігіміздің асты сырылып, майысып, сынып болды. Бұл жөндейміз дедіңіздер. Нақты мерзімі қандай? Май. Мамырда. Жаяу жүргіншілер жолы қашан? Жасаймыз. Infinity тұрғын үйі, ол жерде біраз сол үйіне келетін жолы, одан кейін жарықты көтерілді. Сол мәселелерін бәрін биыл шешеміз. Өйткені үлкен үй, мыңнан астам квартира бар. Тұрғындардың бар шағымдарын тыңдап болған соң тиісті бөлімдер пәтер иелері кооперативтерінің басшысына тапсырмалар беріліп, бірқатар мәселелердің биыл шешілетіні де айтылды. Ал біз жөнделген жолдар мен жарықтандырылған ауланың жағдайын білуге жыл соңына қарай тағы да келерміз. Астанада өтетін зор ауқымды іс-шара жайлы еріншек адам ғана естімеген шығар. Әрине, мен аздаған уақыттан соң басталатын Экспо 2017 халықаралық көрмесі жайлы айтып тұрмын. Есіл ауданының бұл халықаралық маңызы бар іс-шарада өз рөлі бар. Ол Экспо буферлік аймағын көгалдандыруға қатысты мәселелер. Егер араларыңызда бұл мәселенің маңызы шамалы деп ойлайтындарыңыз болса, біз мұндай күмәнді сейілтуге тырысамыз. Ұлы дала, мәңгілік ел, Қабанбай Батыр даңғылдары мен Тұрар Рысқұлов көшесінің арасындағы аумақ буферлік аймаққа жатады. Осы аймақта мердігер Астана көгалдандыру құрылысы акционерлік қоғамы 5000-нан астам ағаш, 1500 шаршы метрге жуық жерге бір жылдық гүлдер отырғызып, 56 гүл вазондарын орнатпақшы. Сонымен Астанамыз жазда жарқыраған, гүлге оранған жасыл қалаға айналмақшы. Ал әзірше дайындық жұмыстарының барысын мұқият қадағалау керек. Сенімдікті жұмыс істеу керек. Бізде мысалы қағаздың етінде көп жұмыстар жүрмейді, бізде телефонмен көп жұмыстар шешіледі. Өйткені тез шешу керек, тез бару керек. Қазірдің өзінде де міне су тасқынына байланысты енді сондай паводковая ситуация болғаннан кейін жалпы Қазақстан бойынша бізде қазір балалардың бәрі байтқанда үйге де бармайтындар да бар. Өйткені күні-түні осы қаланың ішінде, ауданның ішінде жүріп жұмыс жасап жатыр. Қоқыс уақытында шығарылмады, су басып кетті. Көрші саябақтағы әуенің қатты дыбысы ұйқы бермеді. Тұрғын үй алаптарын абаттандыру мәселелері. Міне мұның барлығы мемлекеттік қызметшілердің күн сайынғы уайымының бір шеті ғана. Бұған шағымданушылардың теріс эмоцияларын қосып қойыңыз. Бір мәселенің шешімін таптым ау дегенде, екіншісінің, үшіншісінің шеті қылтиып тұрады. Таңғаларлық жағдай емес әрине, дегенмен жас Астанамыз үшін заңдылық деуге болады. Қала деген тұрақты объектіден гөрі жедел қарқынды дамитын тірі организмге ұқсайды. Қала тұрғындары мен қонақтарының, яғни сіз бен біздің қолымыздан келері, елордамыздың тамаша бейнесін жақсарта түсу үшін еңбек етіп жатқан адамдардың жұмысына құрметпен қарай білу.